армысыздар, менің есімім Бақжан, және біз бүгін IELTS туралы әңгіме айтамыз. IELTS дегеніміз не? IELTS дегеніміз ол ағылшын тілінде қаншалықты деңгейде меңгергенін анықтайтын емтихан болып табылады. 4 бөлімнен тұрады: listening, reading, writing and speaking. Listening бұл тыңдалым бөлімі, яғни бұл жерде бізде 40 сұрақ болады, 4 диалог, осы 4 диалогқа жауап беріп, соны естіп отырып, біз түсініп, сол 40 сұраққа жауап беруіміз керек. 9 балл ретінде, максималды 9 балл жинауға болады. Екінші, reading, 3 текст беріледі, 3 текст бойынша 40 сұрақ. Writing, 2 тапсырма, 2 тема, біріншісінде төменде берілген таблицаны, немесе жаңағы қайты қандай да бір графикті сипатта деп айтылып тұрады оңай. Екінші, ол ауқымды бір темаға сіз эссе жазуыңыз керек. Екінші бөлім, writing-тің толық балмен есептеген кезде көбірек процентті ойнайды. Сол себепті бірінші, екінші темадан бастағаныңыз дұрысырақ болады. Содан кейінгі, соңғы бөлім, ол speaking. Speaking-та сізге 10-15 минут уақыт беріледі. Үш түрлі тақырып бойынша сөйлесесіздер. Сол үш түрлі тақырыпта сіз өзіңіздің сөздік қорыңызды, грамматикалық, әртүрлі грамматикалық қолтына алатыныңызды көрсетуіңіз керек. Толықтай экзамен 3 сағат алады. Speaking бөлек 10-15 минут болса, listening, reading, writing бөлімі 2 сағат 45 минутта болады. IELTS-тың өзін қазір 2 түрлі түрде тапсыруға болады. Пандемия көп нәрсені өзгертті. Соның бірі жазбаша қолмен жазып, немесе компьютермен. Мен компьютермен тапсырдым. Компьютермен өте ыңғайлы. Мысалға жазған кезде қате кетсең, сен қолмен жазған кезде ручкамен өшіресің, оны сызасың, және ол лас болса, саған балл минус болады. Ал компьютерде сен оны өшіресің ба, жазасың ба, қосасың ба, ол ешқандай әсер етпейді, таза болып жіберіледі. Ол тез жауап шығады компьютермен жазған кезде, және өте ыңғайлы. Әркімнің өзінің наушнигі болады, компьютерде отырып сөйтіп тапсырады. Бірінші, IELTS енді не үшін керек? Оқуға түсу үшін. Қазақстанда IELTS докторантураға түсу үшін міндетті түрде тапсырылу керек. Және де магистратура және басқа оқу орындарына түсетін кезде as option тапсырған дұрысырақ деген сияқты болады. Енді IELTS-тың басқа мемлекеттерге кететін адамдар көбінесе тапсырады, жұмыс барысы бойынша, немесе жаңағыдай оқуға шетелге түсетін оқушылар тапсырады. Осы Қазақстанның өзінде ағылшын компаниялары көп, соғанда жұмысқа тұру үшін IELTS-ты міндетті түрде тапсыру керек. Және де ағылшын тілін анықтайтын IELTS және TOEFL деген екеуі екі түрлі. Біз бүгін IELTS бойынша әңгіме айтатын боламыз. Енді келесі, IELTS-ке қалай дайындаламыз? Біріншіден, reading пен listening-ті талдайтын болсақ, reading пен listening-ті тек қана жаңағы сынақ экзамендарды интернеттерін жазып, мысалы Cambridge IELTS mock test жазасаң, YouTube-тың өзіне reading пен шығарып береді. Соңында жауаптары болады. Соны жазу арқылы дайындалсаңыз болады. Осыны тек істей беріп, 9 балға дейін жеткізіп тастауға болады. Бірақ әрине сіз IELTS тапсырудың алдында сізде өзіңіздің базаңыз болу керек, ағылшын тілін меңгерген база. Мысалға, мен ағылшын тілін университетте жүріп өзім оқыдым. Кино көру арқылы, интернетте жаңағыдай әртүрлі кітаптарды оқу арқылы, ағылшынша достармен сөйлесу арқылы. Сол себепті ағылшын базаңыз болса, өзіңізге IELTS-қа дайындалу оңайырақ болады. Екінші, ол әрине сөздік қорын көбейту керек. Reading-те болсын, listening-те болсын, speaking-те болсын, writing-те де сөздік қор өте маңызды болып табылады. Ғылыми, сонда академиялық сөздерді қолдансаңыз, әрине сіздің IELTS балыңыз жоғары болады. Келесі, мысалға, мен listening-те кино көру арқылы, адамдардың жағдай подкаст тыңдау арқылы, әртүрлі приложенияларды қолдану арқылы үйрендім. Listening-те сөздерді ажыратуды, және ағылшын тілінің бір қиын жері ол әртүрлі диалекттер. Мысалға, Scottish dialect, American dialect, British dialect барлығы әртүрлі болып табылады.
оны түсіну өте қиын, әсіресе Австралия, Австрия, сол мемлекеттерін ағылшыншасы өте қиын, немісшемен араласып кеткен, және үндістердің мысалға ағылшынша сөйлеуі өздеріне тән диалекті болады. Ал листинг кезінде сіздерге әртүрлі диалект келіп қалуы мүмкін. Сол себепті әртүрлі адамдардың мысалы TED Talks деген YouTube-та соны көрсеңіздер болады. Ол жақсы көмектеседі. Оның айтқандары мысалы субтитрмен көрген жақсы, киноны да бәрін. Себебі субтитрмен көргенде сіз тез оқып үйренесіз, тез оқыған резинке өте жақсы пайдалы. Келесі writing. Writing-қа мен өз басым 9 балл жинаған эсселерді оқу арқылы және соларды көшіріп жазу арқылы дайындалдым. Яғни сіз оқыған кезде дауыстап оқып, сосын қолмен жазсаңыз, ол сіздің миыңызда қалады. Сөз тіркестері қалай қолданатынын, мысалға мен грамматиканы толық меңгердім деп айта алмаймын өзімді. Бірақ мен грамматиканы көп оқығандықтан қайсысы дұрысырақ сондай болып жатталып қалған миымда. Сол арқылы жазамын, сол арқылы сөйлесемін, сол арқылы оқимын. Және бұл кейбір жерде дұрыс болмауы мүмкін, бірақ маған осы уақытқа дейін көмектесіп келе жатыр. Басында осылай үйренген өздеріңізге дұрыс. Соңында жақсылап орташа деңгейден жоғары деңгейге дейін меңгерген кезіңізде грамматиканы тағы да бір толықтай оқып шығып жаттап алсаңыз болады. Одан жоғары деңгей алу сізге оңайға түседі ол кезде. Келесі speaking. Speaking-тан ол өте қиын. Барлығы жазып, оқып, тыңдап, бәрін үйрену оңай, бірақ speaking сөйлеу қиын. Әрине қазақ тілі үшін кез келген тілді меңгеру оңай, себебі біздің тіліміз әртүрлі дыбыстарды үннен құралған, сол себепті бізге басқа тілдерді меңгеру оңай. Бірақ сонда да сөйлеген кезде аузың байланып қалады, ол кез келген адамда болады. Менің өзім мысалға IELTS-тан 7 алдым. Соның өзінде speaking-тан мысалға 1-2 ай сөйлемесем, аузым бұралып сөйлеуге икем келмей қалады. Сол себепті әрдайым жаңағыдай практика жасап отыру керек. Мысалға сөйлесіп, өз-өзіңмен отырып бір теманы талқылап, иә, ағылшын тілінде бір достарыммен сөйлесіп, қазір өте көп видео платформалар интернетте сөйлесуге болатын, және де мысалға басқа бір достарыңды тауып, солармен ағылшынша сөйлесіп, телефонмен сөйлесіп, олай да болады. Мысалға немесе қасындағы өзіңнің достарыңмен ағылшынша сөйлесуге болады. Сосын ең бастысы Кембридж деген жаңағы кітаптар, сол Кембридж кітаптар жыл сайын шығарылады, сол кітаптар бойынша дайындалыңыздар. Соңғы ең жаңа Кембриджден бастап ескісіне қарай шешіп шыққандарыңыз өздеріңізге пайдалы. Қаншалықты көп экзамен тестті өзіңіз жасасыз, сол жақты ол жақсы. Сол себепті ерінбей көп тесттерді шеше беріңіз. Келесі кітаптарымен қолданған ол Тахасони деген кітап, Макмиллен жаңағы ағылшын тілінің грамматикасын оқытым сосын кейін. Quizlet деген программаны қолдандым. Қосымшаны Quizlet-тан неше түрлі сөздер қоры жасалған папкалар болады. IELTS деп жазып іздесеңіз болады. Соны алып, жай отырып жаттай бересіз. Және ол кез келген тілді меңгерген кезде өте пайдалы. Мысалға мен өзіме қызықты нәрселерді алып, соны ағылшын тіліне, ағылшын тіліндегі информацияларды тауып оқи бастадым. Солай меңгердім. Кинолардың бәрін ағылшынша көрдім. Бірінші орысша, сосын орысша субтитрмен көрдім. Сосын просто ағылшынша субтитрмен көріп шықтым. Сосын ағылшынша көрдім. Білмеген сөздерін қарап, жазып алып, сөйтіп жүрдім. Яғни практика, ізденіс, еңбек болған жерде бәрі болады. IELTS бойынша айтатыным, қорытындылай келе, біріншіден reading бойынша көп кітап оқыңыздар. Сосын Википедияны жүктеп алыңыздар телефондарыңызға, Википедияны ағылшыншасын. Және өзіңізге қызықты тақырыптардың ағылшынша академиялық тұрғыда жазылған статьяларды оқуға болады. Журналдарды оқысаңыз болады экономика бойынша. Неше түрлі сіздерге темалар келуі мүмкін. Экономика, медицина, ағаш өндіру, өсімдіктер, биология деген сабақтар. Неше түрлі темалар келіп қалуы мүмкін. Соны сіз түсініп жаза білуіңіз керек. Одан кейін листинг бойынша кино көру керек, музыка тыңдау керек, текстін алып алып не айтқанын тыңдап, сосын түсініп, сөздік қорыңызды көбейтіп, қаншалықты TED Talks, YouTube өзіңізге ұнайтын тақырыпта, жай блогерларды YouTube-та қарасаңыз болады. Мысалға
жана өзүңүзгө футбол унаса, футбол тууралуу айтатын репортерлер YouTube-та жазасыз, сөйтүп сол агышынча айтат, ой, мен мынандай деп. Сөз өзүңүзгө кызыктуу тақырыпты өзүңүз көрүп жатасыз, бир жагынан өзүңүзгө пайдалы, экинчи жагынан агышынча үйрөнүп жатасыз. Мен мисалга BTS-тин заттарын каратын, BTS-ке байланыштуу видеоларды агышынча субтитрлер менен каршы видеолорду агышынча субтитрлер менен карадым. Агышынча айтатын жагы фанаттардын видеоларын көрдүм. Сөйтүп агышынды окууга маган BTS өтө көп көмөктөштү деп айтсам болот. Одан кийин writing боюнча тек гана жазып, мисалы мен бир китеп агышынча китепти алдым да, история, тарых пәнин, Улуубританиянын тарыхы деген китепти алып, агышынча сону дептерге көчүрө баштадым. Сөйтүп көп түрлү, неше түрлү сөздөрдү үйрөндүм, түшүнбөгөн. Сосын жазып колумду жаттыктырдым. Одан кийин экинчи бул китепти, мисалы Мухаммед Али деген китеп болду менде. Сол китепти алып, агышынча толуктай баштап окудум. Түшүнбөгөн жерлеринде сөздөрүн переводдоп, приложенияларды колдонуп, Яндекс переводчик, Google переводчикти колдонуп, толуктай китепти бүтүрүп чыктым десем болот. Сосын мага Гарри Поттер өтө кызык, Гарри Поттерди толуктай агышынча көрүп чыктым. Жана бул жерде бир жакшы жери, британиялык агышын тили колдонгандыктан кийин IELTS-та жакшы көмөктөштү. Сосын Big Bang Theory деген кино көрсөңүз болот. Теория большого взрыва агышынча нети бар. Netflix-тан көрсөңүз болот. Өтө кызыктуу, Казакстан тууралуу да арасында көп кызыктандырды. Анекдоттор айтадым. Сол себептен өзіңізге қызық бір тақырып таңдап алып, соны ағылшын тілінде зерттей бастасаңыз, сіздің тілді